қыздарға интимдік сипаттағы хаттар жазған, суреттер жіберген деген сияқты. Соны сіздің өзіңіздің аузыңыздан естейікші. Негізінде ондай диалог жаңа қызды мен мүлдем танымайды екенмін. Оны сол кезде де айтып өттім. Ондай қыз жоқ. Тіпті әлеуметтік желіде де ондай қыз жоқ. Болса мен танимын ондай қызды. Мен сөйлескен, енді әркім біледі ғой, кіммен сөйлескен, не болса да. Жалпы ондай қыз жоқ екен, мен көзім жетіп қойды да. ТикТокқа салды. ТикТокта сол салған күні, бірінші күні 1 миллион просмотр болды ол видео. Осы переписка. Бірақ ол переписка менде жоқ. Мен жазсам, менде ол болса, менде тұрады ол историямда болсын. Мейлі ол 2016 жылғы запись болсын, менде тұрады да. Мен өйткені өшірмеймін ештеңкені. Қараймын, жазған нәрсенің бәрін бүйтіп жазамын, вроде жоқ менде. Бүйтіп суреттер жақындап қарасам, бояп тастаған. Өзінің тексттерімен әкетіп отыр оны. Вай деп жаңағыда сен бүйттің ғой, кеттік сен саға деп қойып жаңағы өзі. Бірақ мен суретім тұр да, өйткені жаңағы енді тұр ғой енді мен суретім. Өзі көбінесе фотошоппен барлығын істеп осындай бір менің жағымсыз перепискаларды осылай халыққа жария еткені бар. Бірақ ол нәрсе көп жалпы өзім атақ абырой болсын, жұмысқа болсын, зияны көп тиді десем болады.